Ортекені билеткен шевер Таразда Қазымаман қосып музыкалық құшақты жасауға 6 жыл уақытын сарп еткен. Тіпті суретші, мүсінші және ағаш ұстасы ретінде әлемнің әр жерінде өнер көрсеткен. Талайда таңдай қақтырып, туындылары қымбатқа бағаланған. Қолөнер шеберімен тілдескен Жансая Жанболат қазының сюжетін көрейік. Бабадан жеткен құнды, ұмыт болып бара жатқан жәдігерді жаңғыртып, ұлттық өнерді насихаттауға өз үлесін қосып жүрген жандардың бірі Қазым Аманқосов. Суретшінің Франция, Германия, ақш, Біріккен Араб Әмірліктері және Испания елдерінің коллекцияларында сақталған суреттері бар. Одан бөлек көпшілікті қызықтырған шебердің ортеке музыкалық қуыршағы. Күйшерткендер ғаққа ілесіп, түрлі қимыл жасайтын қуыршаққа таңданбай қарау мүмкін емес. Міне дәл қазір бізде ерекше сәттердің бірі, себебі елімізге танымал суретші, қолөнерші, мүсінші, Жамбыл елінің, Байзақ жерінің тумасы Қазым Аманқосов мырза елге сылқым күймен ортекені билетуде. Бұл туындыға шетелдік азаматтар қатарынан да қызыққандар аз болмапты. Бірақ қолөнерші қанша қаражат ұсынса да ешкімге сатпағанын алға тартты. Ал ортекені жасауға идея газеттердің бірінен келген екен. Ортеке дегенде мен 90 жылдар есіме түседі. Қазақстан өзінше жеке мемлекет болды. Сондықтан қазақтың домбыра өзіне тән өнерін дамытам деген ой келді. Сонымен домбыра қылғобыз. Сонгин ұмытылып қалған ортеке өнерін мен қолға алдым. Сол 90 жыл бастадым, 96 жыл билетіп шығардым ортекені. Сондай-ақ шебер мүсін құят ағаштан ойып тұрып түрлі аспаптарды жасай береді. Десек те бүгінде қалтарыста қалып жүр. Қонақ келсе Қазымның өнерін көрсетуге тырысатын атқамінерлер көмек көрсету жағына келгенде қашатын көрінеді. Бірақ мақсаты анық, ұлттық өнерді ұлықтаған жан мемлекеттен қолдау күтеді. Көп уақытымыз шеберхана болмай, сөйтіп өтті, әлде де сөйтіп атыр. Үкімет тарапынан көп көмек жоқ. Қазір біздің Тараз қаласы, қолөнершілер қаласының атағын алып атыр. Біздің Жамбыл облысының әкімшілігінің өзі осы қолөнерші өнер адамдарына көмектесіп тұрса, Жамбыл облысының одан бетер атағын шығарады. Бүгінде аймақтық оңалту орталығында мүсін, сурет жағынан сабақтар өтіп, талантымен талайларды тамсандырып жүрген Қазым Аманқосов келер жылы 60-қа толады. Трендтегі мүсіндерді қалыпқа құйып, тамаша туынды жасауды үйренген емделушілер оған дән риза. Жүргенмен 4 күн болды. Осындай заттарды жайлап бастап жатырмын, кішігірімнен гипстен жасалады. Жайлап-жайлап үйреніп жатырмын. Болашақта осындай істейтін ойым бар. Әр сурет пен мүсіннен ұлттық аспаптар байланысын анық байқаймыз. Бұл туындыны жан жақтан көргенде жаңа ой салатын, ұлттық өнерді ұлықтайтын жаңаша тәсілдеуге де болады. Жансая Жанболатқызы, тілеуғабыл Саржан, Айқын ақпарат.